Мәселен, серіппеге ілінген жүк массасын біртіндеп арттыру кезінде, ол қалай созылатынын тексеріп көрелік. Серіппен алып, оған массасы 100 грамм жүкті әлелік. Сол кезде ол 1 сантиметрге ұзарады. Одан кейін массасы 100 грамм екінші жүкті лейік. Ол тағы да 1 сантиметрге ұзарады. Сондай үшінші жүктелгенде де, ол тағы да 1 сантиметрге ұзарады. Бұл эксперименттен серіппенің ұзаруы түсірілген күшке тура пропорционал деген қорытынды жасауға мүмкіндік береді екен.